Сәлем достар, бүгін бізде өте дәмді болып шығатын котлеттер. Бүгінгі видео осы котлеттер жайында, және де соны бірге дайындайық. Ол үшін ең алдымен бізге қойдың бауыры, және де 2 картоп, 2 сәбіз, 2 пияз қажет болады, және де 200 грамм ұн, бұрышты және тұзды дәміне қарай қоссаңыздар болады. Ал одан кейін 3 жұмыртқа, 250 грамм сүт, осылардың барлығымен бүгін бізде өте дәмді болып шығатын котлеттерді бірге әзірлейтін боламыз. Ал енді кеттік. Ең бірінші барлығын ет тартқыштан өткіземіз. Көкөністер мен бауырды, яғни. Мен міне осы көкөністер мен бауырды ет тартқыштан жақсылап өткізіп, оларды араластырамын. Және де осы жерде ең басты нәрсе ол бізде барлығы ірі болып қалмауы керек. Егер де сіздерде ет тартқыш болмаса, онда кубик ретінде турасаңыздар да болады. Алайда үлкен болып бірікпей қалуы мүмкін, әбден мүмкін. Біздегі енді келесі сұйық ингредиенттердің кезегі. Ең бірінші 3 жұмыртқаны араластырып, жақсылап араластырып алып, одан кейін барып тұз бен бұрышты қосамыз. Олардың дәміне қарай қоссаңыздар болады. Біздің отбасымыз тұзды қатты жақсы көреді. Сондықтан мен осылай тұзды молынан саламын. Ал сіздер өздеріңіздің қалауларыңызша салсаңыздар болады. Тіпті бұл жерге укроп немесе осындай көк пияз сияқты жасыл шөптерді салсаңыздар да болады. Міне бұрыш қосып араластырып болған соң, жақсылап араластырып болған соң, сүтті құятын боламыз. 250 грамм сүт. Оны да жақсылап араластырып, ет тартқыштан өткізілген бауыр және көкөністерге осыны қосып жақсылап араластырамыз. Бұл жерде қатты сұйық, қатты қою болып кетпеу керек. Егер қатты қоюланып бара жатырса, онда сүтті қосып жіберсеңіздер болады. Ал егер де қатты сұйық болып бара жатса, онда ұн қоссаңыздар болады. Менде орташа болды, сондықтан мен сәлде болсын басты бірігу үшін ұн қостым. Міне қарап отырыңыздар. Міне өздеріңіз көріп отырғандай консистенциясы осындай болады. Жақсылап араластырыңыздар, бірақ 3 минуттан артық араластырмаңыздар, себебі қайтадан сұйық болып кетуі мүмкін, әбден мүмкін. Менде өте көп көлемді котлет шықты. Мен қыздырылып тұрған табаға бір қасықтан салдым. Егер сіздер 2 немесе 3 қасық салатын болсаңыздар, онда ол қалың болып кетуі мүмкін, және де іші піспей қалуы мүмкін. Сондықтан қатты қыздырылған табаға бір қасықтан салсаңыздар да жетеді. Сіздермен болған Әсел. Бұл видео ұнаса, лайк басып пікір қалдырыңыздар.